Сәлеметсіздер балалар, бүгін біздің өтетін тақырымыз мәңгілік елдің жаңғыру кезеңдері. Сабағымыздың мақсаты публицистикалық стильдің тілдік ерекшеліктерін ажыратып, сол арқылы мәтіндердің жанрын анықтау. Екінші мақсатымыз орта мен Саурықбаева Райхан Асылханқызы Талдықорған қаласының номер 8-ші орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімімін. Біз ұрпақ амандығы үшін онлайн оқуға көштік. Сіз балаңыздың білім алуын жіті бағалаңыз. Ел болашағы саналы және дені сау ұрпақтың қолында. Біріншіден, мәтінде берілген мәліметтерге сүйенсек, мәңгілік елдің тарихи кезеңі 3 бөлімге құралады.